Барлығына сәлем, сіздермен бірге Абу-Кино арнасы. Бүгін мен сіздерге «Плохая партия» фильмін қысқаша айтып беретін боламын. Видео басталмас бұрын лайк пен подписация кнопкасын басып кетейікші. Бұл сіздер үшін бірнеше секундтық іс, ал мен үшін үлкен қолдау. Фильм Арлин есімді қыздың шөл даладағы Техасқа келуінен басталады. Бұл жерге денелеріне татуировка қойылған адамдарды уақытша қамауға келеді. Арлин өзі сияқты адамдарды іздеу үшін жолға шығады. Әрмен қарай осы жерде өмір сүру керек. Жолда ол тынығып жүрек жалғап алу үшін бұзылған машинаға келеді. Артта гольф көлігімен екі адам қызға қарай жақындайды. Арлин қашуға тырысқанымен ұсталып қалады. Көзін ашса аяқ-қолы байлаулы. Қасына каннибал әйел келіп қолына ұйықтататын дәрі егіп, оның қол-аяғын шауып тастайды. Яғни бұлар азық болмағандықтан адамның етін жеп қоректенеді. Бұл жерде жалғыз қыз емес, сол сияқты аяқ-қолы шабылған адамдар да бар. Арлин бұл жақта қалғысы келмейді. Ол қашуға жоспар құрып, әйелді алдайды. Ол қызды басқа жерге апара жатқан уақытта, қыз ол келем дегенше жерден арматур тау қомасына жасырып қояды. Каннибал әйел артқа қараған кезде, Арлин моментті пайдаланып, оның аяғынан ұрып құлатып, артынша басынан ұрып тастайды. Және бұл жерден қашу үшін скейтбордты пайдаланады. Ол ұзақ жол жүрмей-ақ есінен танып қалады. Жолдан оны бір шал тауып алып, қызды қалаға апарады. 5 жыл өтті. Арлин аяғына протез салып алған. Бұл уақытта каннибал еркек өз қызының портретін салып жатады. Артынан қызды да аяқтайды. Және қамауда отқан бір қызға барғанда, ол қыз жылап босатуын өтінеді. Бірақ еркек оны өлтіріп тастап, етін отбасымен бірге жейді. Әйелі қызымен бірге жолға шығып даланы бір көріп қайтуға кетеді. Арлин бұрынғы аяқ-қолын кескен адамдардан кегін алу үшін Техасқа қайтадан барады. Сөйтіп ол қыз жолда каннибал әйелді кездестіріп қалады. Ол әйел каннибал еркектің қолында қамалғанын айтады. Бірақ кейінірек әйелі болдым дейді. Бірақ Арлин сенбей, оны қызының көзінше атып тастайды. Оны сырттан бағанағы шал дүріммен бақылап тұрады. Арлин қызды өзімен бірге қалаға алып кетеді. Қыздың әкесі каннибал келіп, шалдан осы қызды көрмедің бе деп сұрайды. Бірақ шал айтпаймын, тек бір шартымды орында сол кезде айтамын дейді. Сөйтіп шал оған өзінің портретін салдыртып алады. Сосын қыздың қай жерге кеткенін және кім алып кеткенін айтады. Бұл уақытта Арлин қызбен бірге сауық кешіне келіп көңіл көтереді. Және қатты мас болған Арлин қызды біреулер алып кеткенін де байқамай қалады. Кешкісін қайтарда артынан каннибал еркек келеді. Ол Арлиннен қыздың қайда кеткенін сұрайды. Қыз есімде емес деп білмеймін дейді. Еркек оған сенің алып кеткеніңді білемін. Егер маған қызымды тауып бермесең өміріңмен қоштаса бер дейді. Жолда олардың жанармайы таусылып қалады. Бірақ алдарынан бір қара жігіт келіп, жанармайға анау қызды алмастырам дейді. Каннибал жігіт ойланып келісімін берді. Қара жігіт қызды көтеріп алып кетпекші болғанда, каннибал еркек пышағын аяғына қарай лақтырып, артынша өлтіріп тастайды. Екеуі түнде бір жерге түнейді. Екеуі біраз әңгімелесіп болған соң, артынан қарулары бар бейтаныс жігіттер келеді. Олар қызды өздерімен алып қалады. Шал каннибал жігіттің жарақаттанғанын көріп, оны емдейді. Арлин басқа районда жаңағы қызды көріп қалады. Сосын оның артынан аңдып сол қызды ұрлаған адамдардың үйіне барады. Сол жерде жігіттің көңілін аулайды. Қыздың пысықтығы соншалық, оны өлтіремін деп көлігіне отырғызып үйіне қайтады. Каннибал жігітке қызын әкеліп береді. Әкесі қуанышты. Және каннибал жігіт рахметін айтады. Арлин оған менің басқа өмір сүретін жерім жоқ, сендермен бірге болайыншы деп жігітке ғашық болып сезімін білдіреді. Жігіт те келісіп үшеуі бірге өмір сүреді. Осымен фильм аяқталды. Егер ұнаса лайк басып, комментарийге ой-пікірлеріңізді жазып кетіңіздер. Менің арнамда шығатын видеоларды жіберіп алмаш үшін подписация кнопкасын басып, қоңыраушаны қосып қойыңыздар. Сіздермен бірге болған Абу-Кино арнасы келесі кездескенше.